Сәлем достар, мен бүгін сіздерге қызықты және пайдалы ақпарат айтатын боламын. Ең бірінші сіздерден тек қана лайк басып, подписать етулеріңіз ғана. Ендеше бастайық. Дүние жүзіндегі ең бай адамдар және олар немен айналысады деген сұраққа жауап бергім келіп тұр. Ең бірінші Бернард Арно және оның отбасы екен. Оның байлығы 210 миллиард доллар. Оның компаниясы, өздеріңіз білесіздер, Луи Виттон және Хеннесси және франциялық люкс брендтердің иесі екен. Одан кейін Илон Маск, байлығы 180 миллиард доллар. Оның компаниялары Tesla, SpaceX және Twitter автомобильдерді, ғарыштық технологиялар және айды дамытады. Одан кейін үшінші Джефф Безос, байлығы 110 миллиард доллар. Компаниясы Amazon, интернет сауда және бұлттық технологиялар. Және одан басқа Blue Origin компаниясы арқылы ғарыш саласына инвестиция салады екен. Және бұл жерде төртінші Ларри Эллисон, байлығы 110 миллиард доллар. Компаниясы Orange мәліметтер базасы және IT шешімдер Техастағы жеке аралдардың иесі болып табылады. Және бесінші Уоррен Баффет, байлығы 106 миллиард доллар. Компаниясы оның инвестициялық стратегиялармен әйгілі омаханы көкбие деп аталады екен. Оны өздеріңіз білетін шығарсыздар. Одан кейін алтыншы Билл Гейтс, байлығы 104 миллиард доллар. Негізгі кіріс көзі Microsoft Word, бағдарламалық жасақтама. Қазір негізінен филантропиямен айналысады. Одан кейін жетінші Марк Цукерберг, байлығы 100 миллиард доллар. Компаниясы Facebook, Instagram, WhatsApp деген секілді технологияларына үлкен инвестиция жасайды екен. Және сегізінші Карлос Слим Элу, байлығы 93 миллиард доллар. Компаниялары Америка Мобил және Мексика, Латын Америкалық бизнес магнаттары бар. Одан кейін тоғызыншы Мукеш Амбани, оны өздеріңіз жақында ғана естіген шығарсыздар. Әлем бойынша ең көп той жасаған, ең ұзақ той жасаған осы кісінің баласы. Мукеш Амбани деген кісі, және бұл кісі Үндістандағы ең ірі бизнес империясы, соны басқаратын кісі болып табылады. Және бұл кісіде мұнай, химия, телеком деген сияқты үлкен бизнестері бар. Одан кейін 10-шы Сергей Брин мен Ларри Пейдж, Google-дің негізін қалаушылар. Байлығы 76-80 миллиард доллар әрқайсысында. Біз былайынша Google дегенге тегін ақпарат іздеп жатқан шығармыз деп ойласақ та, бұл осы біз кіріп іздеген сайын, кино көрген сайын осы кісілердің ақшаларын біз көбейтіп отырады екенбіз. Одан кейін байлығы 76-80 миллиард доллар деп айттым. Одан басқа ол кісілерде YouTube және Android секілді және автономды техникаға бағытталған көптеген компаниялар бар. Және сіздерге айта кетсем, байлық көбінесе акциялар мен активтерге, нарықтық құнына байланысты өзгереді. Мысалы, Илон Масктың байлығы Tesla дейік. Мысалы, Тесланы көптеген акцияларының құнымен тікелей байланысты. Мысалы, Теслаға адамдар акцияларын сатып алмаса, Илон Маск осы бір-екі күнде кедейленуі мүмкін. Сонымен қатар бұл тізім уақытша және экономикалық өзгерістерге байланысты жаңартылуы мүмкін. Мүмкін сіз осы 10 тізімнің ішінде сіз болуыңыз мүмкін. Сол үшін бір ерекше зат жасап, атақты болып, оны инвестиция деген секілді сондай нәрселерді оқып, ақша салсақ, мүмкін біз де байып кетуіміз мүмкін. Барлығымыз бай болайық, бар болайық және бақытты болайық.